еліміздің басым бөлігінде ауа райы құбылмалы болады күн күрт суытып қалың тұман түседі жел күшейеді қазақстанның батыс оңтүстік батыс бөлігінде ауа райы жауын шашынсыз желдің күші секундына 15 20 метрге дейін жетеді шығыс аймақтарда жауын жауат жергілікті циклонның әсерінен солтүстік аймақтарда жаңбыр соңы қарға ұласуы мүмкін Ел ордада түнде басталған жаңбыр таң атқанда сіркіреді қалада көктайғақ болуы мүмкін сондықтан жолаушылар мен тұрғындарға өте сақ болған абзал өйткені өткен бір тәулікте елордада 68 жол көлік оқиғасына тіркелген.